Саламатсыңдар, ман балалар. Good morning, dear students. Қайырлы таң. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мынау 8-ші және 9-ші бетіндегі мынау 10-ші жаттығу диалогты оқимыз. Біздің сабағымыздың мақсаты диалог оқи отырып мынау 11-ші және 14-ші диалогты орындау екен. Кәнеке барлығымыз диалогқа қарайық. Мен сендерге сол ссылканы осы диалогтың тыңдалымын тыңдасаңдар болады. Мен жіберген ссылканы 3 минут қана көреміз. 3 минуттан кейін ол келесі сабақ болады. Мақұл ма? Ал кәнеке мынау диалогты бірге оқып шығайық. Өткен жылдары білесіңдер, иә? Лили, Лиам, Дейзи, бұлардың барлықтары бізбен бірге болған балалар, иә? Бізді ағылшын тілін үйренуге көмектескен балалар еді. Балалардың апасы: "Okay children, time for bed." Жарайсыңдар балалар, ұйықтайтын кез келді дейді. Time for bed. "Good night, grandma." Қайырлы түн. Апашым деп Дейзи айтады, иә? Oh, what's that? Oh, мұнда не боп тұр дейді. Look, it's got two big eyes. Оның дәу екі көзі бар дейді. Лиам, иә? And it's got a big nose. Оның үлкен мұрны бар екен дейді Лиам. It's really big. О, шынайымен де үлкен екен дейді. Help, it's a monster. Yes. Көмектесіңіз, ол монстр дейді Лили. Атасы есікті ашады, сөйтеді. No, it isn't. Жоқ дейді, иә? Carly, come and say. Help дегеніміз ол мынау сиыр екен, иә? Келді мыналарға сәлем де дейді. Бұл біздің бүгінгі диалог екен. Енді осы диалогты оқи отырып өздерің оқып шығасыңдар. Мен сендерге аудио бердім. Енді 11-ші жаттығуды орындаймыз. Мына жерде таңда дейді. Мына сөздерді кім айтты? It's got two big eyes. Оның үлкен екі көзі бар дейді. Оны кім айтты? Оны Лиам айтты, иә? Сондықтан да мына жерде екі вариант берілген. Лиам немесе Лили. A Лиамды қоршаймыз. It's got big nose. Оның үлкен мұрны бар дегенді кім айтты? Соны қарайсыздар. Мәтіннен соны қоршайсыңдар. It's a monster. Бұл монстр. Оны да қайсы кім айтты, соны қоршаймыз. 14-ші жаттығуды орындаймыз келесі дәптерге. Бұл диалогты мына жердегі мынау құбыжық жайлы екен. Мэнди және Бэрридің арасындағы әңгіме екен. Біздің өткен have got, has got жайлы диалог екен. Осы диалогты оқимыз және көшіріп жазамыз. Мен сендерге қысқаша тез аударып берейін, иә? What does the monster look like, Barry? Мынау құбыжық неге ұқсайды, Барри дейді. It's got three eyes and a big... Оның екі көзі және үлкен мұрны бар дейді. Has it got any hands? Қолдары бар ма? Дейді. Оның бес қолдары бар. Қара дейді, мұны бес қолы бар. What's its name? Оның аты кім? Бискит, печенька. Бискит, that's a funny name. Қара, оның аты қызық екен дейді. Осы диалогты көшіріп жазамыз және оқимыз сендердің сөйлеулеріңді дамыту үшін. Кәнеке қысқаша ғана 15-ші жаттығуда sound spot O әрпін айтып кетейін. О әрпі ағылшын тілінде о деп оқимыз. Dog, long body. The dog has got
long body. Sabah ayaqtaldım. Tapşırmalar tüsnükte deyip orunda oylaymın. Dapterlerine mine bugünkü kün men classwork deyip yazıp 11-ci jattıguda dürüst variantını yazasındar. Jäne 14-ci jattıguda köşürüp. Goodbye.